Ал енді көрейік. Олай болса мен бір жұмбақ жасырайын. Тапқан адамға жақсы сыйлық бар. Тауып отырсаңыздар қол көтеріңіздер, мен ортаға шақырып алам. Ал кеттік. Ең алғашқы жұмбағымыз оңай жұмбақ болсын. Мұрты жоқ, сақалы бар. Қол көтеріңіздер. Яқты қол көтереді, келіңіз. Ай, бәрекелді. Той құтты болсын, әпке. Сізге қойылған жұмбақ: мұрты жоқ, сақалы бар. Ешкі. Ешкі? Өткенде бір әжем бақабис деп қояды ғой. Оның қасында жақсы екен. Дұрыс, ағайын, бір шапалақ ұрып қояйық әпкемізге. Әпке, сіз ойламаңыз, бір жұмбақпен бір сыйлыққа ие болам деп. Келесі жұмбақ тапсаңыз, мына сыйлық сіздікі. Дайынсыз ба? 21 ғасырдың мақалын қоямын, әпке. Басын айтам, аяғын жалғайсыз. Кеттік. Соткасын жоғалтқан адам Лох. Ё, мына кісі жүрген кісі ғой. Соткасын жоғалтқан адам лох деді ғой. Абайлаңдар, соткаларын жоғалтып алып лох болып жүрмеңіздер мына жерде. Апай, соткасын жоғалтқан адам соскасын жоғалтқан баламен тең деген мақал бұл. Шапалақ ұрып қояйық. Молодец, әпке. Лох деді ғой прямо. Ағайын, ат салысып отырайық. Ары қарай кеттік. Келесі жұмбағымыз тағы оңай жұмбақ болсын. Толық адамда не болмайды? Келіңіз ортаға. Қошемет, қол көтеріңіздер, мен дауыстарыңызды естімеймін. Ал ағайын, тыңдайық. Толық адамда не болмайды? Бел қыр болмайды. Қыр болмайды. Былай қарасаң точка, былай қарасаң бочка. Дұрыс айтады. Бір қол соғып қояйық әпкеміздің құрметіне. Әпке, бұл тойға кім боласыз? Құдағи боламын. Құдағи. Қошемет. Құдағи, келесі жұмбақ тапсаңыз, мына сыйлық сіздікі. Оңай қояйын ба, қиын қояйын ба? Оңай. Оңайын қояйын, ә? Тыңдайық. Мақал қояйын тағы да, ә? Басын айтам, аяғын жалғайсыз. Кеттік. 21 ғасырдың мақалы. Сыйға сый, сыраға Сыпыра. бал дейді. Қарасаңызшы, сыйға сый, сыраға Бал. фисташки деп айтып жатыр ғой. Шапалақ ұрып қояйық, ағайын. Сыйға сый, сыраға фисташки. Қошемет. Құдағи. Құдағи. Қошемет құдағиға. Құдағи, қайтадан айтыңызшы. Сыйға сый, сыраға Бал. Сыйға сый, сыраға Фисташки. Фисташки. Шапалақ. Тойдан тобықтай. Қошеметтеріңіз. Құдағи. Құдағи, келсеңізші. Шапалақ құдағи. Келіңіз. Қошеметтеріңіз, ағайын. क्या तेरा क्या Тойдан मेरा тобықтай, құдағи. Ұтыс құтты болсын. Сыйлық беріңіздер. Құдағи. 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 Құдағи, қожалардың сыйлығын аяйсыз ба? Жоқ, шақырғанда неғып келмейсіз, құдағи? Мынаны алыңыз да, қалғанын қайтарыңыз. Қалжыңдаймын, құдағи. Шапалақ ұрып қояйық құдағидың құрметіне.